Assalomu alaykum bo'g'rilar. Bilib yuremimga yozilingizlar. Bilib yuremimga yozilish uchun o'sha yerda podpisatsiya bor videoning ostida. Qizil bo'lib turadi. Sizlarda o'zlay bo'lib turu kerak, ya'ni podpisatsiya etsangiz, o'zlay podpisatsiya bo'lib ketadi. Like bossangizlar, siz mening yimbegimni bag'alaganingiz. Videoning sapasi o'ta nashar bo'lsa, yuqoriga 3 nuqtaga basamiz. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда пароль ауыстыру үшін өз аккаунтымызға кіреміз, жоғары жағына басамыз. Немесе жанына кер жүреміз. Настройки деген бар. Видеоны көріп отырсыздар. Настройки. Безопасность деген бар. Безопасностьқа басамыз. Пароль дегенге кіреміз. Осы жерде текущий пароль, қазіргі пароліңіз жазасыз. Новый пароль, жаңа пароль ойлап табасыз. Введите новый пароль дегенді қайталап жазасыз. Неде болса пароліңізді блокнотқа жазып алыңыз. Немесе телефоныңыздағы блокнотқа жазып алыңыз. Көптеген қазақстандықтар өз логинін біледі, бірақ парольді ұмытып қалып жатады. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписаться етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын. Сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.